Елордадағы сергек камераларының назарынан шетелдік нөмір таққан көліктер тыс қалмайды. Яғни ереже бұзған кезгелген көлік жүргізушісі айыппұлдан сытылып кете алмайды. Қазақстаннан өзге елдерде тіркелген көліктердің айыппұлы қайда жіберіледі? Жүргізушіге ескерту қалай жасалады? Оңғар Алпысбайұлының репортажы. Көліктің нөмірі тұрмақ, адамның түрін танитын камералардан жол бойында жасырынып жүру мүмкін емес. Ереже бұзған жүргізуші міндетті түрде айыпқа тартылады. Мейлі ол Қазақстанда немесе Ресейде, Монголияда, Қырғызстанда және басқа елде тіркелсін. Техникалық құжатта шетелдік мекенжай көрсетілсе, тәртіп сақшылары арнайы рейдтік шаралар ұйымдастырады, болмаса қала сыртындағы бекеттерге арнайы нұсқама береді. Ал айыппұл туралы ескерту алғанмен төлеуден жалтарып жүргендерге жаза тіпті қатаң. Банктардағы шоттарына жылжитын жылжымайтын мүліктеріне бұғат қойылады. Тіпті Қазақстаннан тысқары шығуына да шектеу жасалады. У каждого инспектора имеются планшеты. Эти планшеты через камеры сергек. Подключается камера сергек. Біздің барлық инспекторларымызда планшеттер бар. Олардың барлығы сергек камераларына қосылған. Бұған дейін ереже бұзған, төленбеген айыппұлы бар көліктерді камера байқаса, оның қай жерде, қай бағытта келе жатқандығы туралы планшетке ақпарат береді. Қызметкерлеріміз бірден тоқтатып, шара қолданады. Сондай-ақ, сергек бейнебақылау камераларының жұмысына қолайсыз ауа райы да кедергі келтірмейді. Ереже бұзған көлікті таспаға түсіріп, ортақ базаға жүктейді. Дегенмен, жолдағы белгілер қар астында қалып, немесе басқа да себептермен көрінбейтін болса, жүргізушіге айыппұл жіберілмейді. Себебі әр құқық бұзушылыққа қатысты шешімді инспектор шығарады. Құқықты бұзған жағдайда ондай жаңағы оның ішінде ауа райы жағдайы дейміз, осындай фактілердің барлығы орнатылған жол белгілері, яғни стоп сызықтары, осылардың көрініп тұруы, сызықтардың барлығы ескеріледі. Операторларымыз әр құқық бұзушылықты жеке қарап, яғни дәлелденген мақсатында сонда құқық бұзушылыққа айыппұл салынады. Жол ережесін сақтау айыппұл төлемеудің амалы емес. Ең алдымен өзіңіздің және жолдағы өзге адамдардың қауіпсіздігі мен амандығы үшін қажет екенін естен шығармаңыз. Оңғар Алпысбайұлы, Жасұлан Жақсай, Қуаныш Абуов, Қазақстан, Ұлттық телеарнасы.